Хабар агенттігінің қолдауымен өткізіп жатқан 100 шақырым плюс онлайн жүгіру жобасына елдің ең шалғайындағы азаматтар да қатысуға ниет білдіріп жатыр. Солардың бірі Қарағанды облысының Жаңарқа ауданында тұратын Қарлыға Шәкен есімді ұстаз. Бір айда 100 шақырым жүгіруге ниеттенген бойжеткенмен әріптесім Дәуренбек Бағдаулетұлы тілдесіп қайтты. Қарлыға Шәкен Жаңарқа ауданында салауатты өмір салтын насихаттаушы ретінде жақсы танымал. Жақында ғана облыстық жарыста 28 шақырым жолды 3 сағатта жүгіріп өтіп, алғашқы жартылай марафон шатаныпты. Алдағы 42 шақырым, яғни толық марафон жүгіру жоспары бар. Бұдан бөлек қасындағы командасымен бірге бір айда 100 шақырымды жүгіріп өтпекке де ниеттеніп отыр. Ең бастысы мен өз командамда осы жүгіретін балаларды денсаулықтары жақсы болсын деп аптасына 3 рет жұмыстан кейін жүгіретінбіз. Содан кейін ол кісілер опрос жасады, президент күніне қандай не болсын деп. Сонда 2 айда 100 километр плюс бүкіл республика бойынша. Соған регистрацияны күтіп, барлығымыз жасап, соған қатысып жатырық. Мен протоколды қарағанда 846, мен сол кезде 236-шы болғам, қазір мұндан көп қатысып жатыр. Күнде-күнде, мысалы, регистрация әлі болып жатыр. Қарлығаштың жеке оқыту орталығы бар. Бұдан бөлек мектепте өзін-өзі тану пәнінен сабақ береді. Қызмет атқарған 5 жыл ішінде өзін-өзі танып қоймай, өз-өзін жеңуден қалай жоспар құруды да үйренген. Енді білгендерін әріптестері мен шәкірттеріне де үйретіп келеді. Бұл Қарлығаш мұғалім осы облыстық челлендждардың барлығына қатысып, барлық сайыстарды қалдырмай, барлығынан жүлделі орындарға ие болып жүреді. Біздің оқушыларымызға үлгі етуге болады бұл ұстазды спорттық жағынан. Өте белсенді. Ол біз мұғалімдерімізге әрдайым көмек көрсетеміз, қолдау көрсетеміз, спортпен шұғылданғанға жаңа зор жауапкершілікпен үмітпен қараймыз. Бұл челленджге кез келген қазақстандықтың қатысуына болады. Ол үшін жобаға тіркеліп, мобильді қосымшаны көшіріп алу керек. Кейін 1-ші қазаннан 30-шы қарашаға дейінгі аралықта күнделікті шамасы келгенше жүгіріп, жалпы қосындысы 100 шақырым болса жеткілікті. Межені орындағандар 1 миллион 500 мың теңгелік жүлде қорының 30-ына жолдама алады. Дәуренбек Бағдаулетұлы, Сайлау Егіліков, Аслан Демесбаев, Қарағанды облысы, Хабар 24.